Облыста аутизм диагнозы қойылған 200-ден астам бала бар. Оларға медициналық көмек беру, қоғаммен байланыс орнату маңызды. Мемлекеттік мекеме мен үкіметтік емес ұйым өкілдері бір ортада бас қосып, осы тақырыпты талқыға салды. Ұйымдастырушылар балаларды бейімдеу, мектепке дейінгі тәрбие, білім алу кезінде кезігетін көп кедергін ашық айтты. Мәселен, балалардың мектепке барып, білім алуына болады. Арнайы мамандар оқытқанымен, олардың жүріп тұруы күтімі қарастырылмаған. Өңірде бұл таңда республикада осы келер жылдан бастап 8 өңір Қазақстан Республикасы тұңғыш президент елбасының қамқорлық қоры аясында осы аутизм диагнозы бар балаларды оңалту бағытындағы тиісті орталықты іске қосу мақсатында 8 өңір биыл республикада пилоттық жобаға кіріп отыр. Оның бірі осы Ақтөбе облысы. Қазір бұл бағытта үлкен жұмыстар жүргізіп жатыр. Келесі жылы амандығын салса жұмыстардың нәтижесін көруіміз қажет. Біздер осы үкіметтік емес ұйымдармен, осы ата-аналармен қоян қолтық бір-бірімізбен барлық осы мәселелер бағытында жұмыстанудамыз. Әлде шешілуі көп мәселелер бар, жетеді.